Елімізде тағы бір су жаңа мешіт бой көтерді. Құлшылық орны Қарағанды қаласының маңындағы Үштөбе ауылында орналасқан. Небәрі бір жарым жылдың ішінде салынып біткен күмбезді ғимараттың тарихи ерекше. Мешіт имамы Жандос Нығыманұлы зәулім ғимаратты көк тиынсыз тұрғындардың көмегімен бастаған екен. Бұған әлеуметтік желінің пайдасы тиіпті. Мешіт салуға көмек сұраған, нәтижесінде Қарағанды облысынан бөлек еліміздің басқа да өңірлерінен қолдау тапқан. Мен қазіргі біз тұрған мешіт тұрған жерде дала болған, шөп өсіп тұрған, сол жерге келіп жамағатпен көпшілікпен келіп облысымыздың өкіл имамы бірінші осы мешіттің кірпішін қалаған болатын. Сол орында мінекей халықтың ұйымдасуымен, жамағаттың ұйымдасуымен, кейбір кәсіпкерлердің қосқан үлестерімен осы үлкен зәулім мешіт бой көтерді бір жарым жыл уақыттың ішінде. Біздің облысымызда осындай өркендеуі бар, діни жаңағы өрлеуі бар, жамағаттың бірлігі бар, халықтың ынтымағы бар. Мынау алдымызда келе жатыр конфессия аралық, дін аралық келісім күні осы 18-ші қазан күні болады. Соның қарсаңында осы мешітте міне ашылып отыр. Жаңа мешітте бір уақытта 300-400 адам намаз оқи алады. Құлшылық орнының астыңғы қабатында үлкен қатымхана орналасқан. Сондай ақ мешітте ерлер мен әйелдерге арналған сауат ашу курстары жүргізілмек. Ал ауыл тұрғындары бұл шараны көптен күткен қуанышымыз дейді. Ауданда жоқ деп айта алады. Қатты қуанамыз. Ел жұрттың амандығы мен тыныштықпен Алла тағала осындай үлкен жаңғыру кезеңінде біздің өмірімізде үлкен салтанатты бүгін жиын ашылғалы жатыр. Міне, иншалла амандық болсын, елге тыныштық болсын, ел жұрты аман болсындай үрім бұтақтарымызды өркендеп өсіп, еліміздің мәдени тұрмыстық өндірістік жағдайын жақсартуда өздерінің үлестерін қосып, иншалла жақсылықпен қарсы алып, мінекей Алланың жердегі үйіне біз басып, мінекей аяғымызды мінекей кіріп қазір жиын өткізіп осында қуанышымызды мен тойлағалы жатырмыз. Мешіттің айналасындағы жұмыстар әлі аяқталмаған, бірақ сауапты іске қол созушылардың қарасы қалың болғандықтан қысқа дейін құлшылық орнының ауласындағы ұсақ түйек жұмыстарды бітіріп алуды жоспарлап отырмыз, дейді мешіт имамы. Игі шаралардың басы қасында жүретін Жандос қажы қыздарға және ерлерге арналған медресе салуды қолға алмақ. Өткен жылы құрбан айт кезінде менің бір танысым қаладағы Қарағанды қаласындағы қарттар үйіне бас сұққан екен. Сол жерде 90 жасар күйеу ана ешқандай жақындары қалмаған, бұл дүниеде жалғыз өзі қалған екен. Сол кісі мешітке баруға ниеттеніп, бірақ бара алмай қалған екен. Жасына байланысты, сырқатына байланысты. Сол кісі азғантай ғана өзінің енді ниеті ғой, бірақ оны аз көп деп айтуға болмайды. Бір 2000 теңге ақша беріп жүрген екен осы мешіттің құрылысына. Мінекей осы нәрсе бізге үлкен бір тебіренерлік оқиға болды. Өзі қарттар үйінде жатса да, өзі сондай жақындары жоқ, өзі көмекке мұқтаж кісінің осы мешіттің құрылысына 2000 теңге болса да үлесін қосып, және де тағы бір айта кететін жағдай, біздің осы Үштөбе ауылында мектепте оқитын оқушылар, бастауыш сыныптың оқушылары өздерінің ата аналарының күнделікті қарны ашып қалмасын деп берген азын-аулақ ақшаларын тамақ жемей жинап әкеліп осы мешіттің үлесіне келіп қосқаны үлкендерге үлкен бір үлгі болар жағдай. Осындай жағдайлар әрине көп. Бірлік түбі береке. Бүгінгі қуаныштың ұйытқысы да ұйымшылдық болып отыр. Кез келген елді мекеннен табыла бермейтін салтанатты ғимараттың дәл осы Үштөбе ауылынан бой көтеруі бірлік пен ниеттің арқасында, дейді ауыл тұрғындары. Санат Ілияс, Жарқынбек Тоқпи, Қарағанды облысы, Үштөбе ауылынан.